Көшеде, не сауда орталықтарында қайырымдылық қорапшаларымен жүрген адамдарды көреміз. Олар расымен де көмек сұрай ма, әлде алдап жүр ме? Келесі сюжетте оның мән жайына көз жеткіземіз. Сауда орталықтарында көшеде емдеуге арналған ақша жинау қораптарын көрген боларсыздар. Бірақ бұл қораптардың қаншалықты көмекке мұқтаж адамдарға жиналғаны рас. Ендеше өзіміз эксперимент жасап көрейін деп шештік. Желідегі көмекке мұқтаж адамның реквизитін және фотосуретін алып, арнайы қорапшаға жапсырдық. Көреміз, эксперименттің соңында неше ақша жинай аламыз және халық қаншалықты бұл мағлұматтарды тексереді. Кешіріңіз, мен еш болмаймын, аутизммен ауыратын балаларға арналған. Каспи бар, иә, Каспиға жүрсеңіз де болады. Я, құрметті көрермен, біз жарты сағаттың ішінде 6000-ға жуық теңге жинап үлгердік. Бір таңғалдыратыны халық анық-қанығына жетпей ақшаны салғаны. Ендеше біз мұқтаж жанның шотына бұл жиналған сомманы жіберетін боламыз. Арнайы көмек қорларының қауырт жұмысы кейде алаяқтардан қорғануға қауқарлар жетпей жатады. Мұнда кезде заңгерлердің арнайы кеңесіне жүгініп, халықтың ақшасын талан-таражға салғандардан заң төңірегінде қорғану керек. У нас очень много спонсоров. Адамдарға қорапшаларға ақша салу тиімді. Алаяқтар олардың сенімі мен эмоциясын пайдаланады. Адамдарға көмектесу әрине жақсы, бірақ оны тиянақты түрде тексеру қажет. Себебі алаяқтар көп, олардан сақ болу керек. Қайырымдылықпен айналысатын арнайы ұйымдар бар. Олар ақшаның кімге, қашан, не үшін кеткенін жазып, есеп беріп тұрады. Біз ұзақ жылдар бойы демеушілерімізбен жұмыс істеп келеміз. Оларға міндетті түрде фото есеп, шығын соммасы, чектерді жібереміз. Барлығына мүр қойылады. Кейде демеушілеріміз хабарласып, сіздердің аттарыңыздан адамдар келді дейді. Ондайда әрине таң қаласың. Ескеріңіз, алаяқтар төлемдер туралы қате ақпаратты жиі жариялайды, әсіресе әлеуметтік желіде. Егер сіз қайырымдылықпен айналысқыңыз келсе, ұйымды тексерген жөн. Деректемелер, мекенжайлар, есептер. Сондай-ақ елімізге белгілі банктердің мобильдік қосымшалары және Қазақстан Республикасының электрондық үкіметінің сайтында қайырымдылық қорларының тізімі тізбектеліп тұр.